Ресейдің Түмен облысында 300 жылдық тарихы бар дулыға сақтаулы тұр. Көне жәдігер осы өңірдегі қандастарымызға тиесілі. Атадан мұра боп қалған батырдың бас киімін ұрпақтары көздің қарашығындай сақтап келеді. Мұна дулығаны таң атқан ақсақал 12-ші бабамыз Асанның көзі деп балаларына мұра қып қалдырған. Көп жылдары бойы сандық түбінде жатқаннан кейін біраз жерін шіріп жарамай қалған, тек былтырғы жылғаны облыстық мұражайға беріп қайта өңдеуден жасатқан. Қазір бұл дулыға бір әулеттің мақтанышына айналған. Александр Құдайбергеновтың айтуынша, олар Қыпшақ руының күрлеуі атасынан тарайды. Арғы бабалары Нияз Бұхараның әмірі болған. Ал мына дулығаны әкесі көзінің қарашығындай сақта деп аманат етіпті. Асан деген атамыз, 12-ші атам, біздің 12-ші атамыз. Если 25 жыл бір ата болса, то ол получается 300 жыл. Сол кісі батыр болған кісі. Тегін жерге тал өспейді. Александр отставкадағы полковник, екі бірдей соғыстың ардагері. Бүгінде немере жиендеріне 24 атадан шежіре таратады. Бабаларының ерлігімен ел үшін күрестік еңбектерін жыр қылып айтады. Наша семья, мы чтим то, что было в прошлом. Атам да әкем да офицер, арғы бабамыз батыр болған кісі. Мынандай дулығаның біздің үйде болғаны аталарымның тегін кісі емес екенін білдіреді. Мен де өскенде аталарым сияқты батыр болғым келеді. Құдайбергеновтер әулеті Түмен жеріне өткен ғасырдың 30-шы жылдары қоныс аударған. Еңбекқор, сөзге берік азаматтар 30 жерде тұрақтап өніп өсті. Ата дәстүрді берік ұстанған өнегел отбасының басты ұстанымы қазақы тәрбиені ұлттық сананы ұрпақ жадына сіңіру. Сағындық Сайбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Түмен, Ресей.